Сайлау науқанында дәстүр бойынша кандидаттар арасында пікір сайыс болатыны мәлім. Орталық сайлау комиссиясы президенттік үміткерлердің қатысуымен өтетін телевизиялық дебатты 11 қарашаға белгілеп отыр. Айта кету керек, кандидаттардың жоқ дегенде 80 минуттық пікір таласуына қазынадан 63 миллион теңге қарастырылған. Бұл қомақты қаржы осы теледебатты өткізетін хабар телеарнасының қоржынына түспек. Порядка 63 миллионов смета составлена, исходя из... 63 миллион теңге қарастырылып отыр. Бұл хабар телеарнасының сұрауымен бөлінетін қаржы. Осында өкіл отыр, өзіңнен сұраңыздар. Хабар арнасының өкілі болса, мұнша миллиондарды қайда жұмсайтындарын айтып ақталды. Студияны жарақтандыруға жұмсалады. Свет алуға жұмсалады. Қосымша адамдардың жұмысқа тартылуына жұмсалады. Осы сияқты байланысқа жұмсалады тікелей эфир кезінде. Осы сияқты нәрселердің бәрі жинақталып келіп жаңағы сумма шығады. Студия қайтадан жасақталады. Ол әр бұл бір рет болатын шара. Бұл күнде болатын немесе аптасына бір рет болатын бағдарлама емес. Арнайы студия жасалады, түсінесіздер ме? Негерек халықтың салығынан алынып жатқан қазына қаржысы бір телеарнаның студиясын жасауға аяусыз жұмсалмақ. Ал алдағы жұмада өтетін теледебатқа 6 кандидаттың бәрі бірдей қатыспайды. Қазіргі президент Қасым Жомарт Тоқаевтың орнына оның сенімді өкілі мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов қатысады. Тоқаев кандидат ретінде неге өзі қатыспайды деген сұраққа Орталық сайлау комиссиясының мүшесі жауап бере алмады. У нас нет этой информации. Бізде бұл ақпарат жоқ. Үгіт-насихатты кандидаттың өз анықтайтын сенімді өкілі өкілеттігі шегінде жүргізеді. Сондықтан бұл жағдайда сенімді өкіл кандидаттың атынан пікір сайысқа да қатыса алады. Өйткені кандидат оған сенім білдірді. Нақты себебіне келер болсақ, бұл сұрақтың Орталық сайлау комиссиясында қатысы жоқ. Біз алғашқы отырыс өткізгеннен кейін барлық штабқа сауал жібердік. Штаб бізге дебатқа қатысатын кандидатураларды ұсынды, сенім хатын қарадық. Олар міндетке толық сай келеді. Сондықтан осындай тізім бекітіліп отыр. Ал қалған 5 кандидат түгел қатысады. Үміткерлер арасында пікірсайыс 4 раундтан тұрады. Сайлау алдында бағдарламасын ұсынады, пікір талас болады. Сайлаушылардың сұрақтарына жауап береді. Кандидаттар сайлаушыларына үндеу жолдайды. Еске сала кетейік, кезектен тыс өтетін президент сайлауы 20 қарашаға белгіленген. Орталық сайлау комиссиясы президент сайлауына 134 халықаралық байқаушы тіркелгенін хабарлап отыр. Енді Қазақстанға қоныс аударғандар қазақ тілін білмесе біздің елдің азаматтығын ала алмайды. Үкімет ел заңнамасына мемлекеттік тілді білмейтіндерді азаматтыққа қабылдаудан бас тартуды көздейтін түзету енгізбек. Бұл жайында премьер-министр Әлихан Смайылов мәжіліс депутаттарының сауалына берген жауабында айтты. Үкімет басының бұл жауабы ақпарат беттерінде тез тарады. Смайловтың жауабында қазіргі уақытта Қазақстан Республикасының азаматтығы туралы заңға мемлекеттік тілді, тарих пен ұлттық заңнаманың негіздерін білмеуді азаматтыққа қабылдаудан және қалпына келтіруден бас тарту үшін қосымша негіз ретінде көздейтін сондай-ақ қос азаматтық фактілерінің алдын алуға бағытталған түзетулер әзірленді деп жазылған. Еске сала кетейік, Ақ жол партиясының парламенттегі депутаттары осы жылдың 5 қазанында үкіметке сауал жолдап, көші-қон саласындағы мәселелерді реттеп Қазақстанға көшіп келіп жатқан шетелдік азаматтардың мемлекеттік тілді, тарихын білуін, ата заңымызға құрмет көрсетуін талап етуді сұраған еді. Олар Қазақстан Республикасының конституциясы мен заңдарына қалтқысыз бағынуға, тіліміз бен салт-дәстүрімізді құрметтеуге міндетті. Сондай-ақ миграциялық дағдарысты пайдаланып, ел ішін арандатушылардың іс-әрекеттеріне тосқауыл қойылуы тиіс. Көшіп келушілердің Қазақстанда қалуға ниет білдірген азаматтар үшін қалалар мен елді мекендерде бейімдеу орталықтарын ашып, бұл орталықтарда оларға Қазақстан тарихын, мәдениеті мен салт-дәстүрін таныстыру, Қазақстан Республикасының конституциясы мен заңдарын түсіндіріп, құқықтық кеңес беру, қазақ тілі курстарын ашу және әрбір көшіп келген шетел азаматын бейімдеу орталығынан өтуді міндеттеу. Сондай-ақ депутаттар Қазақстан заңнамасына қайшы келсе де қос азаматтықпен тайраңдап жүргендерді тексеруді талап еткен болатын. Жоғарыда айтылғандай премьер-министр мәжіліс депутаттарының бұл бастамасын қолдап, үкімет халық қалаулыларының талаптарын орындауға кірісіп кетті. Қазақ басшысы батыс өңірлеріне сапарын Атырауда жалғастырды. Қасым Жомарт Тоқаев Атырау жұртшылығымен кездесуінде аймақта тұралап қалған проблемалар тізіп шықты. Мұнайлы өлке Атырауда шешімін алмай жатқан мәселе көп. Президент аймақта мұнай қоймаларын барынша көбейтуді тапсырды. Еліміз мұнай химия өнімдерінің 95%-на жуығын импорттап отыр. Бұл дұрыс емес. Мұнай қоймаларын барынша көбейту аса өзекті мәселе болып тұр. Қазір біз дайын мұнайды бірден экспортқа шығаруға мәжбүрміз. Өйткені технология сондай. Өндірісті тоқтатып қоюға болмайды. Осы орайда Қытайдың жақсы тәжірибесі бар. Олар өте үлкен қоймалар салған. Сол себепті мұнай болмай қалғанның өзінде ішкі нарықты 3-4 ай бойы қамтамасыз етіп тұра алады.
Қазмұнайгазға экологиялық қауіпсіздік талаптарын сақтай отырып, Атырау жерінде үлкен мұнай қоймасын салу мәселесін қарастыруды тапсырамын. Бекіре балығы мен әйгілі облыста балық шаруашылығын дамыту ісін күшейту қажет, деді Тоқаев. Бекіре өсіретін екі зауыт бар, алайда кәсіпорындардың тозығы жетіп, құрал жабдығы әбден ескірген. Зауыттарды заман талабына сай етіп жаңғыртуды тапсырды. Атырау облысында да жол сапасы сын көтермейді. Автокөлік жолдарының сапасы халықтың тұрмысына және экономикаға тікелей әсер етеді. Бұл сала Атырау облысында ақсап тұр. Жергілікті жолдардың 72% ғана орташа күйде. Мұны төмен көрсеткіш деуге болады. Облыстағы республикалық маңызы бар жолдардың сапасы да жақсы емес. Атырау-Астрахан күре жолдың жөндеу жұмыстары баяу жүріп жатыр. Үкімет оны уақытылы және сапалы аяқтауды қамтамасыз етуге тиіс. Жалпы облыстағы шұрқ-тесік жолдар талай рет жолдың сынына ұшырады. Бірақ содан ешқандай нәтиже жоқ. Президент ауылдардың бір орталықтан берілетін сумен жабдықтау жүйесіне қосылмағанын да сынға алды. Өңірде алдағы 5 жылда тұщы су тапшылығы 40%-ға жетуі мүмкін. Үкіметке Еділден жаңа су құбырын тарту мәселесі бойынша банктер мен қаржы институттарымен келіссөздерді жандандыруды тапсырды. Өкінішке орай өңірде емхана, аурухана ғимараттары тапшы. Тоқаевтың айтуынша, Атырау облысында апатты жағдайда тұрған және 3 ауысыммен оқытатын мектептер мәселесі әлі шешімін таппаған. Балабақшалар да жетіспейді. Қазір 17 мыңға жуық бала кезекте тұр. Президент тартылып жатқан жайық өзенін сақтап қалу жолдарын іздеуді тапсырды. Тоқаев мұнай мен газ экспортына үміт артып отыра бермей, өңірде туризмді дамыту қажеттігін айтты. Ол үшін аймақта мүмкіндік көп. Қиғаш өзенінің бойында лотос гүлдері өсетінін көбі біле бермейді. Ал Индердегі тұзды көлде емдеу сауықтыру туризмін дамытуға болады, деді. Сарайшықты ел ішінде және шет мемлекеттерде дәріптеуімізге болады. Орта ғасырлық сарайшық жобасын соңына дейін жеткізу керек. Сондай-ақ арнайы визит орталықты уақытылы іске қосу маңызды. Көне қаланың орнын туристік нысан ретінде дамытып, оның танымалдығын арттыру үшін арнайы жоспар әзірлеу қажет. Мемлекет басшысы ел қауіпсіздігіне зиян келтіретін радикализмге жол жоқ, деді. Бірақ зайырлы және төзімді, толерантты болу дегеніміз бәріне көз жұма қарап, жай барақат отыру деген сөз емес. Біз елдің қауіпсіздігі мен тұтастығына нұқсан келтіруге ешқашан жол бермейміз. Радикалды ағымдар мен діни сепаратизмге ортамызда орын жоқ. Бабаларымыз ғасырлар бойы ислам дінін ұстанған. Шариғаттың шарттары мен халқымыздың әдет-ғұрпы үндескен дәстүрлі ата дініміз бар. Қазақстан мен Еуропалық одақ тұрақты шикізат, батареялар және жасыл сутек құны тізбегі саласындағы стратегиялық әріптестік бойынша өзара түсіністік туралы меморандумға қол қойды. Құжатқа Мысырда климаттың өзгеруі жөніндегі жаһандық конференцияның әлем көшбасшылары саммиті аясында Қазақстан Республикасы премьер-министрі Әлихан Смайылов пен Еуропалық комиссия президенті Урсула фон дер Ляйен қол қойды. Премьер-министр өз сөзінде жаңа меморандумның маңыздылығын атап өтті. Today we see significant potential for... Құжатқа қол қою Қазақстанның Еуроодақ өнеркәсіптік альянстары мен қаржылық және технологиялық ынтымақтастығын орнатуына жағдай жасайды. Жалпы біздің еліміз еуропалық бизнес үшін тартымдылығы жоғары қажетті факторлардың бәріне ие. Оның ішінде әртараптандырылған энергия көздері мен жоғары транзиттік көліктік әлеует бар. Еуропалық одақ Қазақстанның ең ірі және маңызды сауда серіктесі. Еліміздің сыртқы саудадағы үлесінің шамамен 30% Еуроодаққа тиесілі. Өз тарапынан Урсула фон дер Ляйен Еуроодақ Қазақстан экономикасының ең ірі инвесторлардың бірі болып табылатынын, сондай-ақ бүгін қол қойған меморандум бұл қатынастарды одан әрі кеңейте түсетінін атап өтті. We're basically opening a new chapter in our already deep relationship. Біз осыған дейін қалыптасқан өзара терең қарым-қатынасымыздың жаңа парағын аштық. Еуропалық одақ пен Қазақстан көп жылдан бері берік экономикалық байланыстарды дамытып келеді. Біз стратегиялық өндірістік тізбектеріміздің интеграциясын нығайту бағытында бірге жұмыс істейміз. Бұл сирек кездесетін жер элементтерін өндіруге, аккумулятор өндірісіне және жасыл сутекке қатысты. Қазақстан Республикасы премьер-министрі Мысырда өтіп жатқан климаттың өзгеруі жөніндегі жаһандық конференцияда Қазақстан жаңартылатын энергия көздерін дамытудың аймақтық орталығы болуға дайын екендігін жеткізді. Айта кетейік, климаттың саммит жұмысына 120-дан астам елдің өкілдері қатысуда. Мемлекеттер мен үкімет басшылары климаттың өзгеруінің ең өзекті мәселелері бойынша өз елдерінің ұстанымдарын білдіретін ұлттық үндеулер жасады. Әлихан Смайылов өз сөзінде Қазақстан климат жөніндегі Париж келісімінің мақсаттары мен міндеттерін берік ұстанатынын атап өтті.
Our country has set out the ambitious target of achieving net zero by 2000. Біздің еліміз 2060 жылға қарай көміртегі бейтараптығына қол жеткізу туралы барынша биік мақсаттарды қойып отыр. Осының аясында жыл соңына дейін төмен көміртекті даму стратегиясын қабылдау жоспарлануда. Орталық Азиядағы елдің алғаш болып осындай маңызды құжатты қабылдауы тарихи сәтке айналмақ. Қазақстан Республикасы үкіметі жасыл инвестицияларды ынталандыру жөнінде шаралар қабылдап жатыр. Және жасыл қаржының бірегей өңірлік инвестициялық орталығы ретінде Астана халықаралық қаржы орталығын ұсынуға дайын. Ақтөбе соты қараусыз қалған элеваторды бұзудан бас тартты. Бұл жерде ашық қалған элеваторда бала өлімі тіркелген еді. Қайғылы оқиғадан кейін шенеуніктер қауіпті нысанның неліктен қараусыз қалып, балалар ойын алаңына айналуына кінәлілерді анықтаған болатын. Белгілі болғанда 2016 жылдан бастап ескі элеватор екінші деңгейдегі банктердің біріне кепілге қойылған. Ғимарат иесінің немқұрайлылығы мен әрекетсіздігі үшін үлкен мөлшерде айыппұл салыныпты. Және әкімдік қараусыз қалған элеваторды бұзуды талап еткен. Ақтөбе облысының экономикалық сотымен Ақтөбе қаласының сәулет және қала құрылысы бөлімінің Форт Банк акционерлік қоғамына қатысты ғимаратты бұзу міндеттемесі туралы талап қою арызы бойынша азаматтық іс қаралды. Істі қарау кезінде сотқа талап қоюшы және үшінші тұлғалармен даулы объект апаттық объектіге жататындығы, осыған орай оны бұзу керек екендігі жөнінде жеткілікті дәлелдемелер ұсынылмағандықтан сот шешімімен талап қанағаттандырусыз қалдырылды. Сот шешімі заңды күшіне енген жоқ. Естеріңізге салсақ, ескі элеватордағы қайғылы оқиға осы жылдың мамыр айында болды. Жоғалған ұлын ата-ана элеватор аумағынан тапқан. Ойнап жүріп 20 метрлік биіктіктен құлаған бала бір айға жуық комада жатып қайтыс болады. Оқиға болғаннан кейін ғана ғимаратқа кіреберіске кірпіш қаланыпты. Ақтөбеде жүздеген бала бассейнге барғаннан кейін жөтелмен тері бөртпелеріне шағымдануда. Ата-аналар бұл судағы хлордың көп болуына немесе желдетудің нашарлығына байланысты деп санайды. 6 ай бұрын балаларда аллергия ұсыз белгілер пайда болыпты. Аналар мұның себебі суда екеніне сенімді. Мы мучаемся сильными. Біздің аллергиямыз бар, мамыр айынан бастап терде бөртпе пайда болды, егіліп те жатырмыз, бірақ көмектеспейді. Көптеген ата-аналар балаларының жүрек айнуымен ауырады деп шағымданып жатыр. Балалар бассейннен келгеннен кейін ауыздарынан хлордың дәмі сезіліп, құрғақ жөтел, тітіркену, жүрек айну белгілері пайда болады. Барлық балада осындай. Бұл Ақтөбедегі ең үлкен бассейн. Мұнда 800-ге жуық бала жаттығумен айналысады. Жазда мұнда алғаш рет паралимпиадашылары арасында жүзуден чемпионат өтті. Сол кезде таңертеңгі жүзу кезінде 12 спортшы ауырып қалды. Тіпті жедел жәрдем шақыруға тура келіпті. Нақты себеп ақыры анықталған жоқ. Өйткені зардап шеккендер ресми түрде шағымданбады. Мен ол кезде демалыста болдым. Менің білуімше Қостанай немесе Павлодар командасынан 11 адамды ауруханаға жатқызды. Мүгедектігі бар жандар мүмкін қандай да бір реакция болған шығар. Тамақтан улану дегендей. Облыстық спорт басқармасы проблемалар суды зарарсыздандыру кезінде санитарлық нормалардың бұзылуынан туындағанын жоққа шығармайды. Енді әкімдікте сараптама нәтижелері дайын болады деп күтілуде. Мы сейчас проводим. Біз қазір тергеу жүргізіп жатырмыз. Бүгін біз санитарлық эпидемиологиялық станцияны суды тексеру үшін шақырамыз. Одан кейін судың қандай күйде екендігі, қандай қоспалар бар екендігі анық болады. Осыдан кейін нақты шешім шығады. Есірткі өнімдерін сақтау және сатумен айналысқан азаматтардың саны артты. Батыс Қазақстан облысы аумағында есірткіге қарсы қарасура 2022 алдын алу іс-шарасы аясында Ақсай қаласының тұрғыны ұсталды. Күдіктінің жеке заттарын тінту барысында 38 дана мөлшерінде ерекше иісі бар электр таспамен оралған полиэтилен пакет табылды. Сонымен қатар ер адам орман алқабындағы жасырын орынды көрсетті. Онда аталмыш заттың тағы 10 полиэтилен пакеті табылды. Изъятые вещества направлены. Тәркіленген заттар сараптамаға жіберілді. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 296 бабы 4 бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Сондай-ақ құқық қорғау органдары Ақжайық ауданы Тайпақ ауылында құрамында есірткі бар заттарды заңсыз сақтаудың 4 фактісін анықтады. 1983 жылы туған азаматтан тұрғылықты жерінде жасыл түсті өсімдік тектес зат қорапшасы жасыл түсті ерекше иісі бар полиэтилен қапшық табылды. Белгілі болғандай 1 және 2 ұңғылы мылтық 12 калибрлі қаруды сақтап келген. Тәркіленген заттар сараптамаға жіберілді. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 296 бабы 2 бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде.
Бөрлі ауданына осы жылы бюджеттен 13 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалды. Бұл туралы аудан әкімі Еркебұлан Ихсанов есеп беру брифингінде мәлімдеді. Бүгінгі таңда өткір мәселелердің бірі тұрғындарды баспанамен қамтамасыз ету. Тұрғын үй кезегінде 2701 адам тұр. Нұрлы жер бағдарламасы аясында ағымдағы жылы 9 қабатты тұрғын үйдің құрылысын аяқтау жоспарлануда. 2022 жылға жоғары тұрған бюджеттерден бөлінген трансферттер мен кредиттердің сомасы 6 миллиард теңгені құрап, тиісті жобаларға бағытталды. Ауданның аумағында көпбалалы жанұялар саны артып келеді. Мемлекет тарапынан аталған санаттағы жанұяларға ерекше көңіл бөлінуде. Қазір де 218 көпбалалы жанұя үйге кезекте тұр. Жанұяларды тұрғын үймен қамтамасыз ету мақсатында 10-шы шағын ауданда 19-шы тұрғын үйден көпбалалы жанұяға 51 пәтердің және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалары 40 жалдамалы пәтердің кілттері табысталды. Бөрлі ауданы аумағында республикалық, облыстық, ауданішілік маңызы бар автомобиль жолдарының 83 шақырымына жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ауданымызда облыстық маңызы бар Ақсай-Жымпиты тасжолының 26 шақырымы жөнделсе, Ақсай-Теректі бағытындағы тасжолының 9 шақырымы жөндеуді аяқталды. Ағымдағы жылы Бөрлі ауданы аумағында 2020-2025 жылдарға арналған өңірлерді дамыту мемлекеттік бағдарламасы бойынша 4 жоба асырылып келеді. Бұл бағдарлама аясында ауданымызға 2,2 миллиард теңге қаражат бөлініп, жалпы ұзындығы 26 шақырым жол құрылысы жүргізілуде. Сондай-ақ Ақсай қаласының 13-ші шағын ауданындағы жеке меншік балабақшаға инвестиция бөлінеді. Бөрлі-Пугачев ауылдарына 600-300 орындық мектеп салу жоспарланған.